Советские конькобежцы неоднократно добивались. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермен. Асыл арна телеарнасында балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта керемет ақын ағамыз, ойлы өлеңдерменен оқырмандарына ой сап жүрген Серік Қалиев. Ассаламу алейкум. Қош келіпсіз. Қалыңыз қалай? Шүкір. Аман есенсіз. Балалық шаққа саяхатқа қалай? Дайынсыз ба? Болады. Кеттік пе? Кеттік. Енді сол балалық шаққа саяхат жасағанда қай жақта өмірге келдіңіз? Содан бастасақ, кіндік қан тамған жер дейді. Жамбыл облысы, Жамбыл ауданы, Амангелді ауылы. Біздің ауыл Асаның жағасында деп келетін өлең болатын. Біздің ауыл Аса өзенінің жағасында. Өзенінің бәрі тастақ болатын бізде. Сосын онда сағыз өсетін. Сондай бір сондай шөп болады. Соның түбін жұлып алып, сағыз шайнайтынбыз. Сол сағыз теріп жүретін кездеріміз есімізде көбінесе. Иә, аласың оны, суға шаясың, таспен ұрасың, майдалайсың, сонда қоңыр созылатын бір сағыз болатын, әдемі сағыз. Сол балалық шақ сонымен есте қалады. Есте қалатын нәрселер көп қой енді. Ауылда кино көретін біздің ауылға. Сонда біздің ауылымыз 60 үйлі ауыл, кішкентай ауыл, бір бөлімше ғой. Сонда соның бір 3 үйде ме ағаш қоршау болатын, забор дейді ғой, ағаш. Басқаның бәрі ашық. Енді ашық болғанның бір жақсы жері, ол кездегі сол туыстық байланыс деген өте күшті екен. Адамдар бір-бірінің үйіне еркін кіріп кете алатын. Жұқа ғана темірден шарбақтар болатын, ол тек мал кірмеу үшін ғана. Бірақ өтіп барған адамдардың бәрі көрінеді, есік алды, тапшанда шай ішіп отырады, еді, келіңдер деп өткен кеткеннің бәрі келіп кетіп тұратын. Онда ағайынның қарым-қатынасы өте жақсы болатын. Қазіргідей бір-бірін көре алмайтындай, келе алмайтындай емес. Ол кезде бір-біріне шақырмай-ақ келе беретін сондай бір адамдар. Адамдар аха кең болатын кезеді ғой енді сол. Соны айтайын деп отқаным, кино көргеннен кейін енді ақша табу үшін келеді қолдарда. Сонан кейін жаңағы ағаш забор бар үйге келеді. Сонан кейін соның ішіне отырғызады. Бір қызығы, бір екі үш қызық бар ол жерде. Бірінші, ақшасы жоқ балалар мысалы ағаштың басына шығып, болмаса ненің үстіне шығып, сарайдың үстіне шығып жатты деп көреді енді, тығылып көреді. Ал енді ақшасы барлар үйлерінен орындықтарын алып шығады. Өйткені ол жақта орындық жоқ. Әркім өзінің орындығын алып келіп отырады. Сонан кейін енді менің өзімнің бір қызығым, өзі бір қызық болғанда ауылдағы адамдар әйтеуір күні бойы күйбең тіршілік қой, енді ойнаса да жұмыс істесе де шаршайды ғой. Енді бір адамның ұйқысы келетін кезде түнде келеді ғой кино. Неге? Сонда өздері шаршап отырып сол кезде кино көреді. Мен ол киноның басында журнал алып отқандағы ұйықтап қаламын деп. Сөйтіп түн өткеннен кейін ертеңіне таңертең оянып үйге жаяу қайтып жалғыз келетін кездерім болатын. Сондай. Сонан кейін бір қызығы ол кинолар орысша кино. Біздің ауылда бірде бір орысша жоқ, ешкім орысша білмейді сонда. Үнді кинолар болады, айтуы орыс тілінде. Не? Сонда да айтуы көретін адамдар біздің. Сонымен үйретті ғой бізді орыс тілінде. Иә, қалай екенін білмеймін, айтуы сол киноның бір қызығы сондай болатын. Енді Серік аға, қандай отбасында өстіңіз? Кәдімгі қарапайым, шаруа отбасында. Менің әкем кітапханашы болды. Өзі бірнеше жұмыс, әйтеуір отбасын асыраймын деп қос жұмыс істеп жүрді, соның біреуі кітапханашы болды. Біздің ауылдың кітапханасы біздің үйдің ішінде болатын, бір бөлмесін беріп қоятын. Сол кітапхана біздің үйдің балаларына енді нағыз рахат болды енді. Рахат болды кітапхана деген. Ішіне кіресің, да тышқан сияқты кіреді, кеміріп жатасың кітаптарды. Кітаптарды өте жақсы көрдік. Сол кездегі шыққан кітаптарды әйтеуір оқитынбыз, бәрін оқитынбыз қолымыздан келгенше. Сол бір қызығы, мен 3-ші класымда сол кезде ауылда енді бір құрдастарымыздың ағайындарының үйі соғылып жататын, соның ішіне барып жаңағы құрдастарыма сол 8-ші кластың хрестоматиясы болушы еді ғой, ішінде бар ғой, батырлар жыры, Қобыланды батыр, Алпамыс батыр, сол жырларды оқып беріп отыратын есімде. Сол 3-ші кластың. 3-ші класты. Аха, өлеңді өте жақсы көрді. Біздің үйде ән айтпайтын ешкім жоқ еді. Біздің әкем де ақын, әнші, шешем де әнші, сол біздің үйдің бәріміз ән айтатынбыз. Тағы бір қызығы,
біздің ауылда ән айтпайтын адам жоқ еді. Себебі біз көрші ауылда оқимыз. Мысалы бізде үш-ақ класс қой, да, ал көрші ауылға барамыз, машинамен барамыз. Машинеге адамдар мінгеннен кейін ал ән басталады. Жеткенше ән айту, қайтқанша ән айту. Сол біздің ауылда ерін бәрі оқушылардың бәрі ән айтып барып, ән айтып қайтатын. Сол кезде сондай. Бұндай ауыл өскен бала ағын болмағанда кім болады? Білмеймін енді. Сондай қызық болатын. Сізге мына әке-шешеңіз жайында айтып берсеңіз. Әкем ақын болды. Сол кезде бір айтыстар сирек болатын, бірақ қатысатын. Сирек болса да қатысатын. Ол кездегі енді айтыс аса дамымаған кез ғой. Енді ол кездің айтысы тек қана отырыстың басында ғана шынайы айтыс болды. Ал негізі сахнада жақсылап дайындалып, бір-бірінің ауданын жақсылап зерттеп алып, соны жаңағы тілге тиек етіп, сенің ауданда мынандай кемшілік бар, біздің ауданда мынандай жақсылық бар деген сияқты сондай айтыстарға қатысатын әкеміз. Не, онда заманның өзі айтыс сондай болды ғой. Иә, сол кезде сондай болатын. Сол енді анамыз қызылшашы ауылда, енді ауылдың әйелдерінің бәрі қызылшаға шығатын ғой, бір қызығы біздің ауылда бар ғой, қатындар келетін уақыт дейтін болатын. Қандай? Сол уақыт болды да, қатындар келетін уақыт. Сонда елдің бәрі сол уақытты күтіп жүреді. Неге? Барлық үйдің, енді үйдің берекесі әйел ғой. Әйелдің бәрі қызылшада. Бәрі сол біреулер аналарын күтіп жүреді, біреулер енді әйелдерін күтіп жүреді деген сияқты. Қызылшадан қайтады ғой. Қызылшадан қайтатын уақыт. Бәрі күтіп жүреді. Қайта-қайта қарап та қатындар келетін уақыт болды ма депші. Бір кезде қатындар келетін уақыт болады. Сонда ауылдың басынан жаңа машина көрінеді. Машинаның үстінде ақ орамал тартқан әйелдер толып отырады. Қолдарында жаңағы не дейді, кепка, кетпен. Сонымен келіп әрқайсысы есік алдынан түсіріп кетеді. Анау жаңағы не ашық бортты машина. Сонда мына шетінен, ол мына жағында бір кісі түсетін ғана орынды, одан бір әйел түсіп отыр, қалған әйел шыдай алмайды ғой. Мына жақтан дөңгіректен түсіп келе береді ғой. Сөйтіп келгеннен кейін сол кездің әйелдерінің жұмыстары, енді олар келгенде үйге рахаттан демалу үшін келмейді, үйге келе салысымен оларда жұмыс басталады. Сиыр сауады, тамақ ішеді, не ондай мындай жұмыстардың барлығы солардың мойнында. Кешке дейін тынбай шақылдатып жаңағы жұмыс істеп келген әйел үйге келгенде ух деп отыра алмайды, қайтадан жұмысқа кірісіп кетеді. Қарасаң енді әйелдің қырық жаны бар ма, енді нағыз жұмыс енді сол кісілердікі болатын. Енді мынау тәрбие өзі негізі ошақтан басталады ғой. Кішкентай кезімізде анау ұяда не көрсең демекші, сіздің үйіңізде өзіңізге тәрбие көп берген кім болды? Әкеңіз бе әлде анамыз ба? Енді екеуі бірдей болатын енді. Негізі әкем өзі былай физически күшті кісі болатын енді. Негізі күрескен жақсы көретінбіз, бәріміз күресетінбіз енді. Біздің ауылда енді ауылда бар балалардың, сол кездегі балалардың ойынының бәрі не ғой, қимыл қозғалыста ғой. Мысалы қазір енді компьютер, сотка деген сияқты болатын, сол кезде қимыл қозғалыста. Анау ләңгі ойнайсың, суға шомыл, кешке дейін суға шомыл. Енді айтайын деп отырғаным, әкеміз әйтеуір күшті болғанымызды қалайтын, ешкімге ақыңсын жіберме, ақыңды жіберме деп не қылатын, тәрбиелейтін енді. Ал енді анам болса айтатын, біреуді сабап саймен жүргенше, біреудің таяқ жеп қырмен жүр деп, ол енді ылғи да сабырға шақырып отыратын енді. Әйтеуір жуас бол, ешкімге тиіспе деп анам солай отыратын енді. Екі жақты тәрбие болды ғой, сол әйтеуір қолдан келгенше енді ешкімнің жаңағы басын жарып көзін шығарған жоқпыз ғой. Әйтеуір тыныш. Біздің ауыл негізі жуас ауыл болатын шын мәнісінде. Және біздің ауыл қызық болады. Өзі 60 үйлі ауыл үшке бөлінетін. Орыс ауыл, төмен ауыл, жоғары ауыл. Кішкентай деген ауыл. Аха. Енді сөйтіп бір-бірімен жаңағы балалардың арасында не болады ғой, кішкене майда шүйде күресте білесіз деген сияқты. Ауыл болған болады. Сонда суға шомылатынбыз. Біздің ауылдың қасында су бар, жаңағы тоған дейді. Соған барып шомыламыз. Үйдегілер жібере бермейді, енді ұрсады, ұйықта дейді күндіз. Мысалы күн ыстық, шілде 40 градуста біз барып судан шықпаймыз. Енді суға шомылғанымызды білдірмес үшін жерден бір топырақ алып бетімізге жағып, кішкене ағартып, анау бетімізді әбден су сорып тастай ма, сөйтіп әйтеуір неғып келеміз ғой, маскировка жасап келеміз. Аха, бірақ енді көзің қызарып тұрғаннан бәрі білініп қалады ғой. Сондай ойындар болатын. Сосын біздің ауылда балаларда ешек көкпар болатын. Ешек көкпар, ой, қырылысып жаңа көкпар тартатынбыз. Соның бәрі әйтеуір біздің енді менің кішкентай кезімде сол өзім шалмен кемпірдің қолында өсімді. Сонда бірақ баратын жеріміз, ойнайтын жеріміз үйлер болатын, бір басқа үйлер. Бір 8-9 баласы бар үй болатын. Өзі жағдайы да жақсы емес. Сол бейбіш деген апамыз нені қуырып, картошканы қуырып, ортаға қоя салатын да кетіп қалатын. Сонда 7-8 бала таласып, соның үйінен үйде тамақ жетеді менде ше.
Бірақ соның үйіне кеп тамақ жеп, соның үйінде ойнаған жақсы көретін. Сонда бір достарыңыз, көршілеріңіз болды. Енді жаңағы айтып отырсыз ғой, Бибіш деген апамыз. Біздің де бір тура үйіміздің қарсысында сонда апамыз болды, Бибіш деген апамыз болды. Ол кісі бір кісінің енді екі әйелінің біреуі болған, енді сол үйдің балалар көп болатын. Асық ойнаған кезде ол үйдің балаларына ешкім шақ келмейтін енді. Әкесі де қатты ойнайтын асықта, балалары да сондай. Неғып екен тұқымға берілетін нәрсе болу керек. Біз енді кешке дейін түнде анау ескалда столбының жарығымен, шамның жарығымен асық ойнайтынбыз. Қыста мұздың үстінде ойнайтынбыз. Асық дегенге қатты құмар болдық. Жаңағы қол, жаңағы мысалы қой сойылса күтіп жүресің ғой, асығын күтесің. Жаңа үлкенірек қой сойылса дейсің ғой, енді жақсы саха керек, сосын асықты тесіп, қорғасын құйып, сондай-сондай мен айланысып жүретінбіз енді. Сосын ләңгі тебетін, ой, ләңгінді әрбір енді бір кепсе болып тебеді. Иә, нелер болды, кезеңдер болады, кейде асық ойнап кетесің, кейде ләңгі ойнайтын. Ләңгі ойнаған кезде де оның неше түрлі тебістерін түрі болып жүреді ғой жаңағы. Оң жақтан, сол жақтан, астынан деген сияқты соның қатты ойнайтынбыз енді. Оны басында бір да тіпті анау ауруханада жаттым кезім болды менің көбінесе анау. Сонда шүбірікке мысалы тас байлап сойып кетті, жаңағы ләңгі жасап отын қолдан. Теріге екі жағынан қорғасын жасап. Иә, теріге қорғасын құйып, сонда әйтеуір ойыншықтарымыздың бәрін сонда өз қолымызбен жасайды екенбіз. Иә. Аха, ол қазіргідей қытайский ойыншық деген қызыл жасыл қайда, онда бәрін өзіміз болатынбыз. Велосипедтің дөңгелегі болады, ортасында спицасының бәрі жоқ. Мына жағынан мына ортасына бір ағаш тығып алып айдайтын болады, сосын мынадай не жаңа ручка деп қояды, темір. Сондай мен сөйтіп, соның бәрі бір қызық бітпейтін ойын болатын. Бітпейтін балалық шақ. Мына енді армансыз адам болмайды. Қай кезде болсақ та біз армандаймыз. 3 жасыңда да армандайсың, 33 жасыңда да армандаймыз. Сол балалық шақ кезіңіздегі бір армандарыңыз, армандап жүрген армандарыңыз орындалды ма? Осындай болсам екен, мен осындай болар едім деп. Немесе жаңа осындай бір биікке жетсем екен дегендей. Енді үлкен арман ол кезде жоқ қой әрине. Енді балалық арман мен соны білмеймін, бірақ бар ғой. Біз жаңа көрші ауылда 1.5-2 шақырым жер, ортада бір сондай жер бар ғой енді. Не ғой, Айша бибі ауылында барып, жаяу барып оқимыз кейде, машинамен. Енді машина бола бермейтін, бір кейде сонда мысалы айлар бойы мысалы жаяу барып оқитын кездер болатын. Сонда мектептен шығып ауылға жеткенше мен қасымдағы балаларға Мұхтар Шахановтың бар балладаларын жатқа оқып келетін. Шама 8-ші класымда сондай деді. Сонда өлеңдерді көп жаттайтын, ақын болғым келетін негізі. Соның кейін анда ақын болдым, арманыма жеткен шығармын, енді болған шығармын деп ойлаймын енді. Анда болдым, толдым деген емес қой, әлі Құдай біледі. Иә, Құдай біледі. Бірақ әйтеуір сол өлеңнен қол үзген жоқпын, сол мектепте өлең жазатын болсам, әлі де қолымнан қаламды тастағам жоқпын. Енді айтыс деген ол бір болып өтіп кеткен нәрсе ғой, ол енді оны айтысқа оралған да жоқпын, бір қайтып кеткеннен кейін. Бірақ өлеңімнен сол қол үзген жоқпын, әлі де өлең жазып келемін, әлі де өлеңді жақсы көремін. Енді бұрын мүмкін бір ақын болғым келіп жазған шығармын бұрын. Ал енді қазір ақын болғым келіп жазбаймын енді. Енді Абайды енді түсініп отырмыз ғой. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жаздым үлгі жастарға бермек үшін дейтін. Сондықтан қазіргі енді өлең жазсам да не болса да әйтеуір біреулерге бір жақсы нәрсе айтып қалсам деген оймен ғана жазамын қазіргі кезде. Біз енді кішкене кезімізде осы әке шешемізді бір қуантқан кездеріңіз болды ма? Бірақ сондай сіз үшін бір мақтанып үйдегі әке шешемді қуантқан кезімді білмеймін енді. Әке шешеміз мені қуантқан кезде көп болатын. Жаңа айтып отырмын ғой, ауруханада көріп жатқанда әке шешеңді көрген кезде қатты қуанатын кез болды ғой. Сосын ауруханадан 4-ші класта енді соңғы жыл жаттымдағы, одан кейін 5-ші класта меркеде Гранитогорск мектеп интернат дейтін болды, сонда бір жыл жаттым. Енді мысалы 10 жыл мектепте оқыдық, 5 жыл институтта оқыдық, бірақ соның ішінде 1 жыл маған сондай қымбат жыл сол Гранитогорскта мектеп. Сол жерде қыста шаңғы тебетін, мысалы көктемде тауға қымызық теруге шығатынбыз. Енді бір керемет сол қатты бір есте қалады, сағыныш. Әр жыл сайын содан бері қаншама жыл өтті ма, мен сол апрельдің аяқ жағы, майдың бас жағы сол кездерді сағынып сол жаққа барғым келетті тұрады енді. Өткен 1-2 жылда жаңағы достарымды бұрынғы іздеп тауып алып сол жаққа барып көріп қайттық, еске алып балалық шағымызды шіркін ай деп. Анау жаңағы менің ауылымда саптама етік киіп, күрме баста жаңағы бөрік киіп алып, атқа жүріп қолында бір қамшы ұстап
жаңа өзіңіз айтқан тойға барған кезде немесе жаңа асқа барған кезде өзінің бәкісімен турайтын ақсақалдар көп болды, ет турайды. Олардың отырған әңгімесі олармен қатар әрі біреу бір шей жерде болды. Соғысқа дейін жаңағы оның соғысып келген ақсақалдар болды. Сонда солардың әңгімесін естіп отсақ, бізге керемет бір тәрбие береді ғой. Олар күнгі нәрсені айтпайды ғой. Біздің ауылда бір атамыз болды да, Сатар деген кісі болды. Сол кейін ауылда дүкені ұстады. Сол біздің ауылда біз бірақ дүкен, ол кезде екі дүкенде нәрсе жоқ қой, кішкентай ауылда. Сол ол кісі де жаңағы өзінің үйіне алып келді дүкенді. Сонда адамдар түнгі 2-де ма, 3-де ма келіп алатын алып атады ғой. Сол кісіге анау кісі бар ғой. Тиынына дейін қайтарып беретін ғой. Түнде келсе де мысалы, күндізің келесің ба, түнде мысалы қазіргі кезде енді күндізің бағасы бөлек, түннің бағасы бөлек болып кетуі мүмкін ғой. Мысалы зашы деген жоқ болу, ауыл жерде ондай емес. Анау кісінің сонда имандылығы тиынына дейін бір тиын жемей қайтарып беретін. Соны мен үйде отырып жаңағы әке шешем айтып отыратын. Не деген керемет адам деп та қараш. Сол ешқандай несіз қайтарып беретін деп жаңағы. Соны айтамын, сол кезде сол кезде енді кішкене қиындау кез болды ғой. Кеңес одағы кезінде қыс жіберді ғой арасында да. Сонда адамдардың тәрбиелілігі, имандылығы басқаша болды. Біреудің ала жібін аттау, біреудің ұрлап алу деген ол ұят нәрсе еді ғой, мысалы қарап отырсаң. Енді қазір Құдай сақтасын, әлде заманымыз басқа болып жатыр ма, бірақ сіздің кезіңізде осылай істеуге болмайды мынаны деген тәрбие болды ғой, мысалы әкеміз. Иә, жаңағы мысалы жаңа озық мінезі бар жаңағы, сонда адамдарды үйде үлгі қылып айтып отырды ғой мысалы. Анау жақсы адам деп осындай осындай жаңа жақсылығын үлгі етіп айтып отырды. Соның өзі де бізге тәрбие ғой. Ал ақын болуыңызға себепкер болған не болды? Өзі білмеймін, енді ақындық деген бар ғой, қанмен келетін нәрсе деп ойлаймын енді. Себебі мынау Шорабек Айдар әкесі ақын, Есенқұлдың әкесі ақын, Әзімбектің әкесі ақын, Мұхамеджанның әкесі ақын, менің әкем ақын. Тағы көп мысалы, кім мынау Жандарбектің әкесі мысалы айтақын, ол да ақын. Сол сияқты көп деген адамдардың мысалы әкесінен қанымен келген нәрселер болады. Маған да сол қанымен келген сияқты деп ойлаймын енді. Бір, екіншіден неғып екенін білмеймін, әйтеуір сол кішкентай кезімнен өлеңге жаңа айттым ғой, кішкентай кезімнен кітапта қатты құмар болдым. Мүмкін сол жаңа әдебиетке, жаңа үйге кітапхананың келгеннің өзі бір сондай әсері болған шығар деп ойлаймын, өйткені кітапқа жақын болдым. Балалық шақ қаншама тәтті болған менде, ол бір күн аяқталады. Біреуде 10 жасында балалық шағы аяқталып есейіп кетеді, біреу 30-ға дейін әлі бала болып жүреді. Сіздің балалық шағыңыз қай кезде, мынау есейіп кеткен кезіңіз қай кезде сезіндіңіз? Мен білмеймін, енді кейде өзім қуыстанамын енді. Айтады ғой, оразының баласы 15-інде баспындар, оңбағанның баласы 30-ында жаспындар деген бар ғой. Сондықтан мен енді қаншаға дейін деп айта алмаймын, бірақ мен сол ұзақ болып қалды ма деп күдіктенемін. Өйткені мынау ақындық өнер жағында жүргеннен кейін бар ғой. Өнер жағында жүргеннен кейін бе, әйтеуір кейбір нәрселерді бар ғой, ақылмен емес те эмоциямен шешетін кездер көп болып қала береді әйтеуір. Мен де сөйтіп ойлаймын, мысалы үшін ақын ол сол балалық шақты есейген шағымен бәрін араластырып өмір сүретін адам ғой, өйткені ол сүретшілерсіздер. Кітаптың ішіне өлеңменен сурет салып бересіздер. Біз оны оқыған кезде көзімізге өзіміздің балалық шағымыз елестейді. Жаңа сіз ауылдан көшіп бара жатқаныңызды айтқан кезде, мен өзім де сол ауылдан ата-анам әкетіп бара жатқан кезде ашалмен кемпірдің қолынан несе тәртіпсіздеу болдық та, содан кейін барып алып кетті ғой. Сонда кетіп бара жатқан кезде ауылымнан қайтып келмейтін сияқты 20 км жерге кетіп бара жатырмын. Сонда бір әсер болған, жаңа өлеңіңізді оқыған кезде сондай бір әсер қалды. Менде де сол 20-30 шақырым жерге кеткеннің өзіне жердің түбіне кетіп бара жатқандай қатты қиналып. Мынау енді осы сұраққа жаңағы балалық қай кезде бітті деген сияқты сұраққа мен бір өлеңім болушы еді, соны оқып берсем ба деп отырмын қазір. Соңғы қоңырау деген. Сыңғыр етті қоңырау, сыңғыр етті, сыңғыр етті балапандай балауса бұл жүректі, 10 жыл бұрын қытықтай күлдірген үн шымырлатып бұл жолы тілді де өтті. Жабырқатар қоштасу мүлде жанды, жеткізуге көңілді тілде жарлы, ұстаз ана, мектеп үй, қоңырау ән бәрі қалды, балалық бірге қалды. Арасы тұз тірлік қой, сырты шекер,
енді ғындым, өмірде бір түс екен, қоңырау деп келгенім 10 жыл бойы балалықтың бақытты күлкісі екен. Соның баяғы осы көп жыл бұрынғы жазған өлең ғой. Осы жаңа балалық шаққа саяхат дегенде осы кітапқа келемін ғой. Ақын болған негізі керемет қой. Осы қағаздың бетіне қаламмен жазып қоясыздар, кейін есіңізге түспеген нәрселерді өлең оқып отқан кезде есіңізге түсіресіздер. Біз болсақ, сонда сол кезде қандай болып еді деп бір-екі жерімізге есімізге түсіп, а сіздерде міне жазылып тұр бәрі. Серік аға, адам ақылды адам, мен ойлаймын, өмір бойы өзін тәрбиелейді. Болдым, толдым дегеннің ол біттің деген сөз ғой, тоқтадым деген сөз. Оны Құдай сақтасын. Сіздің балалық шағыңызға керемет саяхат жасадық. Қай жақта туып өскеніңізді, ауылда болғаныңызды, тіпті ауруханада болып, одан керемет жаңа балалық оқуларыңызды бәрін зерттеп, қарап, мен сіздің ауылыңызға барып келгендей болдым. Келгеніңізге мың рахмет. Өмірде тек қана жақсылыққа кенеле беріңіз. Алтын уақытыңыз бөліп келгеніңізге. Ал енді құрметті көрермен қауым, біздің балалық шаққа саяхатқа берілген уақытымыз аяқталды. Тек жақсылықта кездесейік. Хош сау болыңыздар.